Қырылып жатқан кейікті көріп кекілжін туған. Ұлытау облысының Жаңарқа ауданына қарасты Қызылжар кентінде тұрғындар мен мекеме қызметкерлер арасында дау туып соңы қылмысқа ұласты. Жанжал барысында жан алмақ болды деп күдіктелінгендер 12 жылға сотталып кетуі мүмкін, бірақ ауыл азаматтары олардың жазығы жоқ деп жан ұшыра жәрдем тілейді. Өңірдегі тілші мән-жайды баяндайды. Кенттегі азаматтар мен охотсопром қызметкерлерінің бұлай жаға жыртысуына өлекселердің өріп жатуы себеп. Тұрғындардың сөзінше мекеме мамандарының өзі заңды белшесінен басып өңірдегі киіктерді қырып тастаған. Ал аңды қорғаймыз деген тұрғындар кінәлі деп танылыпты. Басы бұғауға түскел тұрған азаматтардың сөзін сөйлеген ауыл жұрты мекеме қызметкерлері уаз киіктерді қырып жатқан сәтте төрт жігіттің араша болмақ болғанын айтады. Жанжалда содан туған. Ал полиция өкілі сол төртеудің қамауға алынуына жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі инспекторлар мен қорықшының арызы себеп деді, өйткені кент азаматтары осы аталған қызметкерлерге күш қолданды деген күдікке ілініп отыр. Ағымдағы жылдың 16 қаңтарында криминалдық полиция қызметкерлері Ұлытау облысы Жаңарқа ауданының аумағында Қызылжар кентінің 31 жастан 35 жасқа дейінгі 4 тұрғыны ұсталды. Олар охотзоопром қызметкерлерінің заңды талаптарына бағынбай күш қолданғаны белгілі болды. Нәтижесінде охотзоопром 2 қызметкері дене жарақат алды. Күдіктілердің төртеуі де ұсталып қамауға алынды. Қазіргі уақытта Жаңарқа ауданы полиция бөлімі уақытша ұстау изоляторында қамалды. Охотзоопром қызметкерлеріне күш қолданғандар 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін дегенмен дау төңірегінде пікір білдірген Қызылжар кентінің тұрғындары айтар уәж басқа дейді. Азаматтарға араша сұрап жазықсыз жұрт сотталмасын деген ақсақалдар кеңесімен ауыл тұрғындары қазір жаппай үндеу жасап отыр. Төрт жігіттінде үйлерінде 5 баладан 6 баладан ауру ата-аналары бар. Біз мынау Қызылжар кентінің тұрғындары, ақсақалдар алқасы, әжелер сіздерден өтініп сұрайтынымыз осы жігіттерге кешірім болса екен деп сұраймыз. Мәселенің анық-қанығын білмек мақсатпен даудың басы болған охотсопром мекемесіне хабарластық. Мұндағы мамандардың сөзінше киікті атуға тек арнайы құжаты бар, әрі уақытша келісім шарт қотырған тұрғын ғана құқылы. Ал мекеме өкілдері оларды бақылауға міндеттеледі. Елдің есін алып мұңына айналған оқиғаға қатысты пікір білдірген қызметкерлер сол күні ауыл жігіттерінің мас күйде тиісіп қолдағы қаруға жармасқанын айтады. Ал жазықсыз қырылып қан жоса боп жатқан киіктің обалы кімге? Оны айтуға ресми рұқсат бар ма деген сауал көлеңке де қалып тұр. Алтынгүл Төлегенова, Наргиз Жанабекова, Алматы телеарнасы, Ұлытау облысынан.